Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбул және сурдо аудармашы Айдана Өтегенова. Мұғалімдердің жалақысы екі есеге өседі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев тамыз конференциясында үкіметке осындай тапсырма берді. Жоспар 4 жыл ішінде жүзеге асырылады. Жиынның ең басты әрі жағымды жаңалығы да осы болды. Өйткені жасыратыны жоқ, ұстаздардың еңбекақысы еліміздегі ең төмен айлықтардың қатарында. Осылайша педагогтардың жалақысымен қоса мәртебесі де артпақ. Ол үшін президент мұғалімдер жүктемесін қысқартып, кәсібіне сай емес қызметтерге тартуды доғарып, шектен тыс есептілікті азайтты. Керектігін жеткізді. Конференцияда білімнің сапасы, бала тәрбиесі, 12 жылдық оқыту жайында да сөз болды. Мемлекет басшысы үш тілді білім беру жүйесі мен қазақ тілінің мәртебесіне айрықша көңіл бөлді. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, қазақ тілі үш тілдің біреуі болып қалмайды. Үш тілдің біріншісі, негізгісі, бастысы, маңыздысы бола береді деп, өте өнегелі ой айтты. Сондықтан, ағылшын тілін оқытуды, екінші, үшінші сыныптан немесе, ата-аналардың қалауына қарай, бесінші сыныптан бастау орынды әрі тиімді болады деп санаймын. Ал жоғары сыныптарда, жаратылыстану техникалық пәндерді, мектептердің дайындығына қарай жүргізу қажет. Айта кетейік, жаңа оқу жылының қарсаңында тамыз конференциясында өткізу игі дәстүрге айналған. Алайда мұғалімдердің жиынында президенттің өзі тұңғыш рет қатысып отыр. Биылғы конференция мұғалімдер саны жағынан да жылдағыдан ерек. Бұрын 500-де ұстаз қатысса, бұл жылы Елордада 2000-нан астам педагог бас қосты. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры Арыс қаласындағы 68 әлеуметтік нысанның қалпына келтіру жұмыстарын аяқтады. Оның төртеуі түгелдей бұзылып қайта тұрғызылған. Бұл туралы бүгін Самұрық-Қазына Констракшн акционерлік қоғам басқарма төрағасының бірінші орынбасары Арман Жетпісбай мәлімдеді. Оның сөзінше қазіргі уақытта 56 нысан пайдалануға берілген. Қалған 8 нысанның жөндеу жұмыстары 20 тамызда толық аяқталмақ. Ал қайта тұрғызылып жатқан ғимараттардың қатарында шетел жәрдем, стоматологиялық бөлім, балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі және балабақша бар. Жалпы Самұрық-Қазына Арыс қаласындағы құрылыс жұмыстарына 7 миллиард теңге бөлген. Құрылыс жұмыстарын техникалық қадағалау жұмыстары Самұрық-Қазына Констракшн мекемесінің қадағалауында, сіздер білесіз, заң бойынша технадзор деген бар. Соған сәйкес бар жұмыстар басынан бастап аяғына дейін қадағалауында өзіміздің күшімізбен. Арыс вокзалының тарихи архитектуралық ажары сақталады. Теміржол станциясына алыстан арнайы келген тәуелсіз сарапшылар, сәулетшілер мен реставраторлар осындай тұжырымға келді. Айта кетейік, Арыс теміржол вокзалының 100 жылдық тарихы бар. Сәулеті ерекше, қаланың басты нышаны. Жарыстардан қатты зақымданған. Бүгінде ғимараттың іші сырты жөнделіп жатыр. Құрылысшылардың қауырт қимылдан секем алған ұлт жанашырлары ескі нысанның тарихи келбетіне нұқсан келе ме деп дабыл қаққан еді. Алайда тарихи ескерткіштерді қорғаумен айналысатын мамандар құрылыс басына шұғыл жетіп жағдаймен жете танысты. Айтуларынша, нысанның уақытша гипсокартонмен қапталып жатқаны дұрыс шешім. Себебі реставрациялық жұмыстар терең талдауды бірнеше жылды талап ететін күрделі іс. Қазіргі мына сырттан темірмен уақытша қаптап, оның нақты жаңа тұрған жерінің барлығы да документарына суретке түсіріліп, альбом болып жасалып қойған. Кез келген жерін ашып алып, әрі қарай оны реставрация жасауға бұл толық мүмкіншілік бар. Сондықтан да істеліп жатқан жұмыстың барлығы да осы заң аясында жасалып жатыр деп айтуға болады. Алматы облысы жол ережелерін бұзу және жол апатында қаза болғандар санымен республика бойынша көш бастап тұр. Жыл басынан бері өңір жолдарында 300-ге жуық адам мерт болып, мыңнан астамы түрлі жарақат алған. Жылдамдықты асыру, жолға шаршап шығу, көлікті мас күйінде жүргізу және қарсы бағытқа шығып кету қайғылы оқиғалардың басты себептері. Ішкі істер министрлігінің өкілдері дабыл қаға бастады. Жол қозғалысын ретке келтіріп, апаттардың себеп салдарын анықтау мақсатында арнайы жұмыс тобы құрылды. Алматы облысындағы жолдағы жалпы ахуалды өңірдегі тілшіміз зерделеп көрді. Осы аптада Алматы-Бішкек тасжолында бір күнде 2 жол апаты болды. Бірінде 5 адам, екіншісінде 1 адам қаза тапты. Бірінші апатта 3 бала шетінеді. Тағы бір ер адам мен 2 бала Жамбыл аудандық ауруханасына жеткізілді. Бәрде ауыр дене жарақаттарын алған. Науқастарға қажетті ем-дом мен операциялар жасалып, жіті бақылауға алынды. Кішкентай қызды областной детский больницаға ауыстырдық.
Ал бала қазір анимация бөлімінде жатыр. Жағдайы бір қалыпты ауыр. Бала өз-өзіне ақырын келіп жатыр. Өзі самостоятельно су ішіп жатыр. Дәл осы қайғылы оқиғадан кейін апат орнына жол қозғалысына жауаптылар бас қосты. Көлік апаттарын болдырмаудың және алдын алуын жолдарын талқылады. Ішкі істер министрлігінің өкілі облыстағы көліктердің жиі соқтығысуының себептерін тізбектеді. Бастысы жол сапасы сын көтермейді. Жүргізушінің жауапкершілігі төмендеп барады. Сондықтан тәртіп сақшылары заманауи жабдықтардың көмегіне жүгінбек. Облыстар бойынша, Қазақстан бойынша жаңағы автоматты түрде іске қосылатын жылдамдық өлшейтін құралдарды алып жатыр бәрі. Түгел облыстарға беріліп жатыр. Ол жаңағы жүргізуші мен полицейскийдің ортасында контакт жоқ. Жаңағы автоматты түрде өзі түсіріп жібере береді. Күре жолды күтіп баптайтын кәсіпорындарға да бірқатар міндеттер жүктелді. Қараңғы жерлерге жарық қою, жол белгілерін дұрыс орнату және жөндеу жұмыстарын сапалы орындау тапсырылды. Қазіргі таңда ішкі істер құрылымында жол полициясы деген қызмет жоқ. Бұл бір. Екіншіден, тәртіп сақшысына жылдамдықты анықтайтын қондырғы мен қызыл таяқшасын қолдануға тыйым салынған. Үшіншіден, кез келген жерде көлікті себептен себепсіз тоқтатуға болмайды. Осының бәрін білген көлік жүргізушісі жылдамдықты асырып, темір тұлпарын мас күйінде жүргізбеске кім кепіл? Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Йеменнің экономикалық астанасы Аденде ондаған мың адам шеруге шығып, осы қаланы өткен аптаның соңында басып алған сепаратистерге қолдау көрсетті. Оңтүстік сепаратистері Біріккен Араб Әмірліктерінің көмегіне сүйеніп отыр. Йеменнің оңтүстігіне шамамен 4 миллиондай адам тұрады. Олар тәуелсіздік талап етіп келеді. Айта кетсек, бұл мемлекеттің Сауд Арабиясы мен одақтас әскері бір жағынан Иранға сүйенген шиит хуситтермен соғыс жүргізіп жатыр. Шииттер бірнеше жыл бұрын ел астанасы Сана мен елдің айтарлықтай бөлігін басып алған еді. Солтүстік Корея лидері Ким Чен Ын оңтүстік Кореямен ешқандай келісу жүргізбейтінін ескертіп, оның президенті Мун Чжэ Инді ұятсыз адам деп атады. Мұның алдында оңтүстіктің басшысы екі Кореяны 2045 жылға дейін біріктіруге сөз берген еді. Сонымен қатар, бүгін Солтүстік Корея өзінің шығыс жағалауынан тағы ракета ұшырды. Осылайша Пхеньян бір айға жетпес уақытта 6-шы рет зымыран сынап отыр. Бұған дейін Ким Чен Ын оңтүстік Кореямен ақш өткен аптада бастаған бірлескен әскери жаттығуларды соғысқа әзірлік деп атап, ракета ұшыру тәжірибелеріне өзі де қатысқан еді. Елордада кезекті бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтті. Бұл жолғы шара мұғалімдерге арнап ұйымдастырылды. Оған 100-ден аса компания қатысты. Жаңа оқу жылы қарсаңында білім беру департаменті 2000-нан астам жұмыс орнын ұсынып отыр. Жұмыс беруші мен іздеуші бетпе-бет кездесіп, ашық алаңда тікелей тілдесті. Жастар сарайында өткен мамандандырылған жәрмеңкеге диплом алған түлектер көп келді. Жалпы қалалық еңбекпен қамту орталығында 7000 бос жұмыс орны бар. Сондай-ақ жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы да қалаған қызметке орналасуға болады. Биылғы тәжірибеге 1200 адамды жіберу жоспарда бар. Жаңа оқу жылы басталуға жақын, сондықтан әр білім беру мекемесі өздерінің қажетті мамандарды жинайтын шақ. Сондықтан қазіргі уақытта жәрмеңке өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. Өйткені бізге қажетті маман иелері келіп жатыр қазіргі таңда. Сондықтан келесі оқу жылына біз жақсы мамандарды өзімізге жинаймыз деген ойымыз бар. Қазіргі таңда жеткіліксіз мамандар өте көп. Біз осы қала бойынша, мысалы айта кететін болсақ, орыс тілі пәні мұғалімдері жетпейді. Бүгін Павлодарда IT форум өтіп жатыр. Заманауи ақпараттық технология және бизнес атты шараға еліміздің цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсіп министрі Асқар Жұмағалиев арнайы барды. Көпшілікке алдымен қазақстандық өнертапқыштардың IT саласындағы дайын жобалары ұсынылды. Олардың дені білім беру, денсаулық сақтау, құрылыс және коммуналдық шаруашылық салаларына арналған. Ал форум барысында мамандар өздері тәжірибе алмасты. Корпоративті сектордағы сандық шешімдер жайлы пікір бөлісті. Қатысушылар дәл осындай шаралар IT жобаларды дамытуға серпін беріп, бизнес пен мемлекеттік сектор арасындағы ықпалдастықты нығайтады деп санайды. Большинство населения у нас страдают
заболеванием сердца. Тұрғындар қазір көбінесе жүрек және қан қысымы ауруларына жиі шалдығады. Біз жақында дәрігерлерге көмекші құрал ретінде диагностикалық білезік жасаған болатынбыз. Бүгінгі жиында соны көпшілікке ұсындық. Әлі де жетілдіретін тұстары бар екен. Бұны осы форумға келген еліміздегі жетекші мамандар түсіндіріп берді. Бұндай шара жиі өткізіліп тұрса, үнемі қатысып отырар едік. Алматы облысының Райымбек ауданында республикалық маңызы бар халыққа қызмет көрсететін жаңа нысандар бой көтеріп жатыр. Қазір өлкеде тұрғын үйлер мен ғимараттардың құрылыс жұмыстары қызу жүруде. Сонымен қатар ел мекендердің жолдары да жаңаруда. Жаңа жұмыс орындары да ашылып, жас мамандарға жан-жақты қолдау көрсетіліп келеді. Құрылғанына бір жылдан асқан ауданда әлеуметтік нысандардың құрылысы қарқын алды. Солардың көбісі осы жылдың аяғына дейін пайдалануға берілмекші. Сонымен қатар Нарынқол елді мекеніндегі 55 шақырым жолмен көшелер толыққанды жөнделеді. Жалпы 400-ден аса адам құрылыс жұмыстарына жұмылдырылған. 55-60-тай техникамыз жұмыс жасап жатыр. Барлығы қазіргі кезде өзіміз жоспарланған уақытымен сол графикпен жүріп келе жатыр. Алдағы уақытта енді ешқандай қиыншылықтар болмайды деген ойдамыз. Бәрін өз жаңағы жоспарланған уақытында аяқтайды. Жұмыс орындары да көптеп ашылып жатыр. Әсіресе мемлекеттік қызметке орналасқысы келетін жастарға қолдау көрсетіліп келеді. Аудандағы мамандардың 70% солар. Олардың әлеуметтік тұрмыстық мәселелері де шешілген. Қалыпты жағдайдан қашып бір басқаша бір дүниелер, тың дүниелер алып келсек деп, сондай дүниелерді алға тартып келдік осы жерге. Сондай нәрселер мақсат тұтып келдік. Сол қазірен мәдениет саласында сол жағынан да бір тырнақтың ұшындай болса да бір қызмет жасап, бір өзгерістер енгізіп жатырмыз деп ойлаймыз осы Райымбек аудан жастары. Бұдан бөлек Райымбек ауданында биыл 20 пәтердің кілті көпбалалы мен тұрмысы төмен отбасыларға табыс етілді. Ал алдағы уақытта 100-ге жуық тұрғын үйдің құрылысы басталады. Баспана мұқтаж жандар мен мемлекеттік қызметкерлер және жас мамандарға беріледі. Нұрхан Нұрланұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматыда 5000-нан аса бала тегін қосымша білім алып жатыр. Қазір ірі мегаполисте жастар саясатын дамыту мемлекеттік қорына қарасты 46 аула клубы жұмыс істеп тұр. Негізінен бұл орталықтарда жарымжан бүлдіршіндер, көп балалы және тұрмысы төмен отбасылардан шыққан балаларға ерекше қолдау көрсетілді. Сонымен қатар кез келген қала тұрғыны аула клубтарындағы түрлі үйірмелерге тегін қатыса алады. Бұл әлеуметтік жоба 2001 жылы бастау алған. Сол уақытта қалада 5 орталық болса, қазір оның 50-ге жеткен. Барлығында қолөнер, вокал, хореография, аспапта ойнау, спорт және өзге де бағыттағы 160-ға жуық үйірме бар. Социальный проект. Бұл ауқымды әлеуметтік жоба, мұнда барлығы тегін. Бізге келетін балалардың көбі талантты. Олардың болмыстары да әртүрлі. Сондықтан біз орталыққа мықты мамандарды ғана жұмысқа аламыз. Себебі балалармен жұмыс істеу оңай емес. Біз бүгін 5000 балаға жақсы тәрбие бере алсақ, ертең 10000-ға жетеміз. Сол үшін барымызды салып қызмет етіп жатырмыз. Қашан келсек мұғалімдері үнемі күліп қарсы алады, жылы жүзді. Балам осы жерге келсе қуана-қуана келеді. Негізі балам өзін кәдімгідей мектептен шыға салып жүгіреді өзі. Бүгінде ауызсу тапшылығының ғасыр қатерінің біріне жатқызамыз. Өйткені әлемде 2 миллиардтай адам ауызсу азабын тартып отыр. Осы түйткілді шешудің бір жолын америкалық компания тапқан. Олар жаңбыр суын тазартып, оны ішуге жарамды етіп отыр. АКШ-тың Техас штатына барып келген тілшіміз Фариза Мұсағызы толығырақ баяндайды. Америка халқы жаңбыр суын пайдалануға болады дейді, яғни оны қайта сұрыптап, ішуге жарамдылығын көрсетіп жатыр. Мәселе мына ыдыстың ішінде 53300 жаңбырдың тамшысы бар, яғни бұл ішуге жарамды. Жаңбыр суын жерге тегізбей арнайы орнатылған шатырлар арқылы жинап, үш рет тазартудан өткізіп, осындай нәтижеге жетуге болады дейді компания өкілдері. Бірақ біз жаңбыр суының құрамында түрлі химиялық элемент пен радиация бар дегенді бұрыннан естіп келеміз. Ол рас. Алайда мамандар бұл элементтер жауынның алғашқы тамшыларында 10-15 минуттай болып, кейін жерге ағып кетеді дейді. Әрі қарай аспаннан таза су келеді екен. Алдымен жаңбыр суын жерге тегізбей жинап аламыз. Құрамындағы вирус пен бактерияларды жою үшін артынша ультракүлгін жарығын пайдаланамыз. Кейін резервуарларға қатты қысым жіберіп, суды тазартудың екінші сатысына өткіземіз. Ол азондау деп аталады. Суды хлорлап, түрлі дезинфекциялық әдістерді пайдаланғаннан гөрі, тазартудың осы жолы анағұрлым тиімді және денсаулыққа зиян келтірмейді.
Жауын суы қайта өңделетін табиғи ресурс, оған көзіміз жетті. Жаңбыр суын тазартудағы тағы бір ерекшелік жерасты немесе жерүсті сулары сияқты өндірсе көп энергияны қажет етпейді. Химияның да араласуының қажеті жоқ. Бұған қоса компания суды газдандырады. Бөтелкедегі судың құны да қымбат емес, нарықтағы бағамен бірдей. Пластик бөтелкелері қайта өңделеді. Компания алдағы жылдары өндіріске күн энергиясынан қуат алатын панельдерді қолдануды да жоспарлап отыр. Бастысы, мұнда ерекше әдіс арқылы ауыз су тапшылығы мәселесінің шешілуіне аз да болса үлесін қоспақ. Фариза Мұсақызы, ақш Техас штатынан. Әзірге айтарымыз осы, алдағы қазір ауа райы болжамы.